Мексикадағы Патакатепетль жанартауы көкке от шашып жатқанына бірнеше күн болды. Таудан атқылаған күл жақын маңдағы 4 елді мекенді басып қалған. Әзірге зардап шеккендер туралы ешқандай ақпар түскен жоқ. Алайда үкімет белсенділік танытқан жанартаудан қауіптеніп, аймақтағы қоғамдық орталықтарды уақытша жапты. Құтқарушылар жанартау тұрғындарына аса зор залал келтіру мүмкіндігін растап отыр. Осыған байланысты үкімет адамдарға бетперде тағып сақ болуды ескертеді. Жергілікті билік азаматтарға аса үлкен қауіп төнген жағдайда оларды қауіпсіз жерге көшіруге әзір.